Семинар-тренингке өздің азаматтық бастамасын танытуды, әлеуметтік маңызы бар жобаларды жүзеге асыруды мақсат еткен 40 белсенді қатысты. Тәжірибе алуға келгендердің бірі Гүлбарам Ермұханова. Әр жан-жақтан келген мықты-мықты тренерлардың көмегімен біз жаңа жобаларды, жаңа идеяларды тудырып, сол идеяларды жүзеге асырып, қазіргі уақытта елімізде, өңірімізде болатқан әлеуметтік мәселелерді шешуде өз үлесімізді қосып келе жатырмыз. Осы орайда осы жоба жалғасын табу арқылы біздің азаматтық қоғам, соның ішінде әлеуметтік мәселелердің азаюына көптеген жаңағы өзгерістер болады деп сенемін. Семинар-тренинг көшбасшылары республикадан арнайы шақыртылған тренер Жансая Бердімұраттан құнды кеңес алды. Жобаларды тиімді басқарудың әдіс-тәсілдері қоғаммен, кәсіпкерлікпен және мемлекеттік органдармен өзара іс-қимыл бағдарламаларын әзірлеу стратегияларын үйренді. Вы сейчас видите то, что очень сильно меняется мир. Мен сенімен болашақ республикалық қоғамдық бірлестігін ұсынамын. Қазіргі уақытта белсенді азаматтық қоғам қандай болу керек деген сұраумен семинар-тренинг өткізуге шақырылдым. Біз не нәрсеге назар аударуымыз керек? Сіз қазір әлемнің өте өзгеріп жатқанын көріп отырсыз. Жұртшылық қазір кез келген өткір мәселені тез көтер алады. Азаматтық қоғам белсенді бола бастады. Және ол біздің мемлекетіміздің дамуына қалай оң әсер етуі керек. Біз бұл мәселені шешу жолын жеткізуде ізденіс үстіндеміз. Айта кетейік, ішкі саясат басқармасының азаматтық орталық коммуналдық мемлекеттік мекемесінің директері бойынша жыл басынан бері үкіметтік емес ұйымдарының өкілдері үшін 30-дан астам оқыту семинарлары мен тренинг өткізді. Нұргүл Сағындықызы, Айымгүл Хайруллина, Қуаныш Бекбергенұлы, Атырау телеарнасы.